Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Алтыбақан Family. Бүгін бізде 90-дар vs 2000-дардың үшінші шешуші бөлімі. Бірінші бөлімде біз ұттық, екінші бөлімде 2000-дар ұтты. Енді үшіншісінде кім нақты мықты екенін анықтайтын боламыз. Және де, достар, бізге жаңа ойыншы қосылды. Кім екенін білесіңдер ма, жігіттер? Кім, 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 кім? Ол Эльдар Омаров! Тез, Алтыбақан! Ержан, вставай, ей, салам алейкум. Бізде жаңа ойыншы Эльдар Омаров, бұл Криштиану Роналду ғой, жалпы мықты ойнайды, мықты әнші, өлеңдерін білесіңдер. Міне, дәл қазір оның өлеңі кетті, қара. В океане глаз твоих тону. Больше я тебя. Міне, осы өлең ғой, иә. Осы. Енді, достар, 90-дар vs 2000-дар, жалпы сен ана жаққа кет, неғып тұр бөтен жерге? Сен құрсын Бөтен жә. қой, не істеп тұрсың ана жақта? Бауырым, Да, кел, брат, ұстамай. Эльдар. Біз 90-дар, міне. Иә, міне, біз 90-дар, аналар 2000-дар. Бізде 3 раунд болады. Бірінші раундта бургер, екінші раундта KFC. бірге бір ворот вратарь. Донер. Үшіншісінде Донер! пенальти болады. Үш раунд. Пенальти Ал, челлендж, достар, пенальти. видеоға лайктарыңды аямай басыңдар. Сендер дайын болсаңдар, біз дайын. Давай, Кет! кет! Бізде бірінші раундта бургер кім бастайды? Тима, өзің профессионализміңмен бастап. Өзі бастамадың ба? Кетті, ал. Бургер. Хоп. Болды, мен Мынаны Алтыбақаннан қуыш, Арман. айтып жатқан Тимурлар осы ма? Тима, че там, алысқа кетіп қалды ма, не? Дәл қазір біз тебетін боламыз. Мен бірінші бастап берем. Дайынсыңдар ма? Да, кетті, ал, тура. Алыс кетті ма? Болмай қалды. Удар нормально болды, бірақ алыс кетіп қалды. Ема, мен кезегім, құрметті достар. Жоқ, әшейін саласың ғой, иә? Мен айыр жүремін негізі. Құрметті достар, мен шынымды айтайын, бургерді өмірімде бірінші рет жеп жатырмын, бургерді. Вообще теуіп көрмегенмін ғой, тек челленджде көрген видеоларда. Өмірде бірінші рет жеп жатырмын. Достар, енді өте слабый болды деп ойлаймын бұны. Қазір мен Зефрикске сеніп тұрмын, Нұрасқа да сеніп тұрмын. Так, сен тебейін деп жатсың ба? Ема, Зефрикс. Жиги, мен дайынмын. Қазір Тимурдың очкосынан гол салатын бір планым бар. Кетті. Ей, мынау бар ғой, брат. Аспанға кетіп Ударға, удармен тебесің ғой, төбеге қарай көтеріліп кетеді екен. Сол ғой, ё. Жай теу керек екен ғой. Мейлер, айтпақшы, сен 8 наурызға сыйлық дайындадың ба? Ё-моё, ұмытып кетіппін ғой, кстати. Уайымдама, бізді Флоу құтқарады. Ол не? Көресің қазір. Мейлер, қарашы, бұл приложение ішінде гүлдер, ойыншықтар, тәттілер бәрі бар. Әрі доставкасы тез. Маған как раз, брат, мынандай үлкен букет керек гүлдің. И қасына қарап көре берсем, мынандай болатын сияқты да. Болды ғой, осы ішінен табасың ғой бәрін. А, айтпақшы, Алтыбақан промокодымен 15% скидка бар ғой. Біздің промокодпен ба? Иә. Ема, вообще кайф қой мынау. Иә. Келдің ба, жан? Флоу, жақындарыңды қуантатын керемет қосымша. Келесі ойыншы бізде Эльдар Омаров. Кет, Криштиану. Брат, постоянно аспанға кетіп қалады, байқа. Все хорошо. Давай, кетті. Хоп. Кроссовкасын тексеріп көру керек. Айттым ғой, брат, аспанға кетіп Бургер, қалады. бургер негізі зиян ғой негізі. Бургер зиян дейді негізі ше өмірде, иә, жей бермеңдер бургер, семіріп кетесіңдер. Жай теу керек. Я Мұрат. не удар мынау, бәрі бүйтіп кетіп жатыр. Мұрат, сен бір өзің салатын болсаң бар ғой, иә, сұмдық болады қазір. Мен бір өзім салатын болсамдар, бәрің маған бір-бір донер. Смело алып беремін. Сен донер. Мағжан, Дәулет, сен Иә. донер, сен KFC. Бәріміз істеп тұр, Мұрат қалды, ема. Не қалама? Не қала? Мына очкимен қазір мен Нұрастікі гол деп ойлауым мүмкін. Ана Тима аутқа кетті деп қарап тұр ғой, девяткаға кіріп кетті бір екен. Мен саған не дедім? Один лаваш одиной, двойной лаваш двойной дедім. Сен аутқа кетті. Иә, кетті де. Міне, мынаған кірді ғой, міне. Достар, бізде бірінші раундтың нәтижесі бойынша 1-0. Жалпы 2000-дар 1, біз 0. Екінші раундта бізге 1-1 вратарь тұрады, және де 1-1 жүгіріп келіп буллиттан салу керек. Бастаймыз. Короче, достар, бізде қазір бірінші Нұрас бастайтын болады, өйткені ол біздің бағана бірінші гол салды ғой, байқадыңыздар ғой. Енді Енді сендерге тапсырамын мен мынаны. Ей, жоқ, ей, тағы бір гол салса. Да? Сенбе бізге десін. Нұрас, давай. Ал, достар, екінші голым тамашалаңдар, сендер үшін мен өнер көрсетемін. Әне, жүгірісін қараса, әнекей. Ема. Ей, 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 ей. Ей, ей, гол! Последний момент. Е, прикиньте, последний момент. Тіршілеген сияқты былай шығарады ғой. Ема, жігіттер, линиядан алып қалдым мына жерде. Тура, дайынсың ба сен? Кет. Тима, давай, Тима! Ха! 1-1! Тима! Давай! Очкосынан өтіп кетті ғой. Мынау сквозняк екен, жеге. Алдынан шықса жүгір. Ой, Очкоңнан өтіп кетті ма? Печка ма? Ұят болды. Надан кейін сен карьераң Майнкрафт Жоқ, ойнайсың ба? бұдан кейін мен салуым керек по-любому. Негізі план сондай болды, очкода болды. Иә. Ал, жеге, келесі кезек менде. Нони бар. Бір гол. Мен жүгірмеймін. Нониің келген күтем. И, қорқып тұрған Нони. И, Нони қорқып тұр. И, очкоңды қара, Нони. Мен манаға Тұрардың несін қайтардым, Тұрар сенікін. Қайтарды. Қайтардың ғой, Тұрар. Қайтарды. Мен барынша очком жаптым ше. Сонда да момент упускать етіп алдым, бір тонкий момент. Блин. Короче, Сквозняк қылып кеттім, жеге, тағы. Жоқ, тактика былай ғой, қазір бізде үшінші раунд бар ғой, и үшінші раундта Тұрар салады. Бізде Эльдар Умаров кетті. Давай. Вратарды кішкене қозғау керек мына жаққа қарай. Шалдар қартайды. Роналду, Роналду болып тұр ғой. Бізде әлі де шанс бар. 1-1-нан шыққаннан 1-1 гол ғой. Иә, қазір мен. Получается, Үшінші челлендж бар Қазір мен. Сен сала алмасаң, 2-де 1 болады. Жоқ, мен салам. Давайте. Мен қайтаруым керек Тұрардың ударын. Давай. Тұрар, ау, брат, анау шабат кішкене ше, бірақ до конца күтші. Мына екі щит бар ғой, ангардай ашық болады, сол жерге тепші. Окей, қазір көреміз. Брат, артық зат жасама, артық зат жасамашы, өтініш. Отыршы. Я қалай сала алмадың, Тұрар? Болды, алты бақаннан қудым. Ема, қайтардым мен Тұрардың ударын. Мен екі рет қатарын, үш рет қатарынан воротаға тұрдым. И солай ентігіп тұрып барып салайын деп жатырмын. Өтініш. Нони, давай, финт жасашы. Брэмси, давай, Брэмси. ГГ. Yes! Yes! Просто қасына жүгіріп барып тебе салу ол қызық емес қой. Сол себепті до конца Тұрардың қасына барып, әшейін шетке домалатып жібергенмін ғой. Жарайды, болған іс болды, қателік менен. Бірақ әлі де ұтылған жоқ, шанс бар ғой, пенальти бар. Иә, үшінші Короче, раунд. иә, екінші раундта бізде Тима салды, және де сендерден Зефрикс салды. Екінші раундта 1-1 болып қалдық. Енді общий счет 1-0 екінші раундты есептемегенде. Енді пенальтиден біз ұтсақ, жалпы 1-1 есепте болады. 1-1 болады. Ойсырата ұтқыңыз келіп тұр да, үйге барғанда сөйлемей ашуланып, бүркеніп ұйықтап қалса екен бәрі. Үйге барып плов істетіп қояйық, плов. Е. Мына жақта Тима плов істеп жатады, Ноди ыдыс жуып жатады былайынан. И Эльдар төсек салып жатса. Сондай бір, мыналар монтажда бүйтіп қиып өздерінікін күштетіп қояды ау деп ойлап тұрмын осыларды. Салып қойыңдар, еш. Айырма, спокойно. Ударға салмай, бір шетке. Или давай удар. Теуіп. Спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Тима. Кеттік ал. Давай, дұрыстап тұр, давай, Тұрар, өтініш. Тұрар, өтініш. Штанга. Штанга, штанга. Е, жоқ, қуанбай ақ қой. Кім бірінші қазір? Зеф, сен теп, сен теп. Е, жоқ, Нұрас тепсінші, Нұрас. Нұрас ана раундта бірінші тепті ғой. Саған, достар, біз зачем мына жерге келдік челлендж түсіруге? Тима, Біз мына жерге вообще челлендж түсіру үшін не үшін келдік, айтшы маған. Анандай жаман өкініш болып тұр ма? Жоқ, андай да, штанга емес, а штанга ғой, штанга. Сендерге тактика айтайын. Бірінші қатты тебе алатын адам тепсін, морально дальше давить етесіңдер, түсіндіңдер ма? Иә, сен мынау на технику. Мені тыңдаңдар. Иә, удармен, удармен. Удармен тепкенде де ше, удармен бугл ғой, бугл точностьтан кетіп қалады. Иә, точность кетіп қалады. Ей, угол, секрет мынандай бар: бір угол таңдайсың қазір, сол жерге удармен, ешкім жете алмайды. Иә, болды. Болды, өзің ойдың здесь, где ты здесь. Жоқ, сен штангіге жарайды. Мен айтсам, мен мына жерден, қара, мына қара линия тұр ғой, дәл алдында, 2 метр жерден ана жаққа теуіп жібердім. Хотя бы штанга тиген жоқсың ба? Иә. Жоқ, енді, достар, біз білеміз, сендерде хейт келеді, жесткий хейт келеді, комментарийде жестко жамандайсыңдар: «Ой, ойындарыңды ойнай беріңдерші», анау мынау деп. Білеміз, иә, оның барлығын көтереміз, кешірім сұраймыз. Барлық негатив комментарийлеріңді біз лайықты түрде біз лайықтымыз, иә, сол жаман комменттеріңе біз лайықтымыз. Ол үшін оны мойындаймыз. Қателік бізден, кешіріңдер. Бірақ қазір қателікті жөндеуге тырысамыз, иә, бауырлар. Бізге сенгендер, тоқсандар, давайте. Ей, болды, не әңгіме айтып жатсыңдар? Ұтылып қалып қазір. Тұрасың ба? Давай, давай. Нониде тиіскім келіп еді, жақсы, Тимур тұр екен. Давай. Тикток, Телеграм, Инста, бәрі описание. Дайынсың ба? Иә. Давай, деп делай. Деп жібересің да, бір екі рет кішкене не істеп қоясың. Нанға жібер. Давай. Нанға жібересің. Е, штанга, Тима! Тима, штанга, штанга! Че там? Че там? Че там? Таптым ғой, бірақ таптым ғой. Тауып тұр, тауып тұр. Че там? Не дейсің? Еба, мен Арманның айтқанын тыңдадым. Арман айтты ғой, бір бұрыш тыңда деп. Копировать, ставить болды ғой анау. Тимада допты сол жақтағы штанга тепті, е, мынау келді да, дәл сол жаққа теуіп тұр ғой. Че там? Бар ар жаққа. Ема, достар, үміт менде және де Элдарда. Yes! Мен четко, қателіксіз голымды салдым. Жаңағы сала алмаған бірге бірді қателігім жөндедім деп ойлаймын енді. Онда мен чит кодымды тапсырдым сіздерге. Ема, чит код тапсырдым. Қойып жүрмеңдер. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the cameras on? Why you acting different like Жоқ, угадать етіп тұр ғой, тауып тұр ғой бұл. Ал енді бізде Элдар тебеді. Разгон кіреміз прям. Қасынан мына жерлерден екі үш шаг жаса да. Енді мен солға Қатты емес, қатты емес па? Қатты емес, Қатты на теппеймін ба? технику, на технику. Брат, сен салсаң, бізде шанс бар. Салсаң, шанс бар. 40 мың көріп жатырмын, 1000 теңге, 1000 теңге. Иә. Красава, брат! Қолды берші, қолды берші. Криштиану, Криштиану. Жеги, пенальти раундты алып тастадық біз, болды. Тұрар бар ғой әлі. Салған емес, шанс жоқ қой бәрі. Сендерде гол жоқ қой. Болды ғой, общий счетта 1-1. Енді Тұрардың тепкен голы ештеңе шешпейді. Салса да, салмаса да. Не, енді бәрі. Давай. Ұят, ұят болмасын деп, хотя бы. Жалпы бүгінгі челленджде 90-дар болса, 2000-дар Давай. теңбе тең болады. Көрейік ал Тураның ударын. Айбай! Көрдің ба? Көрдің ба? Бүйтіп атылдым да, атылдым да, Үрлеп жібердің. Үрлеп жібердің ба? Мен Ұшып кетеді ғой. 2000 достарымды шақырамын. Бекул, Досымжан. Үрлеп жібердің ма? Болды ма? Осы екеуін шақырамын мен. Короче, бәрімізде ошибка болды бүгінгі ойында. Жалпы бірінші раундты 2000-дар ұтты. Екінші раунд бізде ничья. Үшінші раундты біз алдық. Демек, жалпы есепте теңбе тең болып тұр. Қалай шешеміз? Қазір контрольный пенальтимен заключить етіп тастайық. Болды. Анықтаймыз ба? Я, анықтайықшы. Давай. Бұл Біреу-біреуден видеоға шығады не онда. үшін кірді подписчиктер? Иә, иә, Не біреу. үшін кірді? Чтобы біз ничьямен кетіп қалу үшін ба? Біз Давай. анықтауымыз керек. Давайте Анықтаймыз. көрейік. Давай ал. Кетті. Біздің командадан үш ойыншы тез тез қатарма қатар теуіп тастайды. Бір, екі, үш, сосын біз воротаға тұрып, олар тебеді. Давай. А? Салшы, брат. Тима, ты чё, ё-моё? Сен ондай емес едің ғой, Тима. Пенальти, ты чё? Давай, давай. Кетті. Тұрар, давай. Гол, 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 гол! Даро, давай, брат. Кеттік. Ема, брат. Ё-моё. Пенальти сала алмай қалды Даро. Нони, сала алма, сала алма. Давай, давай, төбеге ударымен лақтырып та, төбеге. Ма, сал, ма. Міне. 2000-дардың кезегі. Неме? Оператор. Екеу, екеу, үшеу салу керексіңдер ғой, болды. Сен екі жақта емессің ғой. Давай, Тұрар өтпес тастап. Yes! Победа! Победа! Lan, победаларың құтты болсын, е. Ема. Көрер күндері аз ғой, жарайды. Ема! Победа, ей! Победа! Жоқ, пенальти самый легкий болып саналады ғой негізі. Өмірде ма, негізі футболда? Самый легкий пенальти ғой. Самый легкий деп өздері мойындап тұр, бірақ сала алмай жатыр ғой. Мен бармын ғой. Нұрас бізде, иә, Нұрастың удары бар. Нұрастың удары ештеңе шешпейді, иә, бірақ сонда да тебеді. Бүгінгі челленджде 90-дар жеңімпаз. Yes! Vamos! Тығып жіберші, Нұрас. Бірінші раунд, екінші раунд бітеді ғой. Мен болды, уже психологически өлдім, прикинь. 2000-дар ұтып тұр ма, не деп. Достар, ема, мен жаман бұндай қобалжу болмаған менде. Тек бұндай қобалжу ана неде болды? Пинболмен ататын жазалау бар ғой. Сол кезде ғана болды. Мына жерде мә жаман қобалжыдым, бірақ құдайға шүкір. Міне, қатарымызға шақырдық. Легенда. Андай болады ғой, білесің ба? Мен айтайын. Бұл 80. Опыт, опыт шешті ғой, опыт. Жоқ, жоқ, Сендерде жоқ. опыт жоқ. Арман бар ғой, андай ғой. Сендерде опыт Карьерасын жоқ. аяқтап кеткенде Жоқ. Пелелердің несі болады ғой. Сендер опыт жоқ, сенде опыт жоқ. Жассыңдар әлі, сендерге біраз жаттығу керек. Бүгін видео көрсетті, и көрермендер көрген шығар, жастарға әлі поляға шығу ерте. Ой. Не дейді? Достар, бір затты айтып кетейін мен. Комментарийға, пожалуйста, шықпаңдар. Мен вообще ешнәрсе салған жоқпын, иә, білемін. Мен де кешірім сұраймын сендерден. Мен, если чё, келесі роликтерде, келесі челлендждарда дұрыс ойнауға тырысатын боламын. Все, барлықтарына пока.